Келесі ақпарат, оңтүстік Қазақстан облысында еліміздің үздік шабандоздары анықталды. Жаппай көкпардан өткен жарыстың қорытындысы бойынша 500-ден астам шабандоздың арасынан Бағлан Шырымбаев пен Бағлан Жәрменов ең көп салымға қол жеткізді. Жаппай көкпардың ережесіне сай ортада жатқан серкені барлық шабандоздың алуына мүмкіндік беріледі. Бәсекеде бағын сынайым дегендерге шектеу жоқ. Сол себепті қалың доданы қақ жару үшін шабандоздар бірінші кезекте аттың бабы мен тұлпардың сынына ерекше мән беруге тиіс. Қазақтың осы қандай батырлар мысалға қаяқтан пайда болған, атқа мініп қалай көкпар тартады, сол нәрселердің бәрін әйтеуір жастарға тәрбие болсын, көрсін, үйренсін деп ұлт дәстүрімізді ұмытпаудың да бір жағы бар бұл жағынан. Өзіндік дәстүрі қалыптасып көпшілік қызығына айналған байрақты бәсеке келер жылда жалғасын таппақ. Себебі жаппай көкпар ірі жарыстар алдында шабандоздардың шеберлігін шыңдауға мол мүмкіндік беретін бастысын. Нұрсұлтан Құдайбергенұлы, Қанат Тыныбаев арнайы Қазақстан ұлттық арнасы үшін.